Алла елшісі ол кісіге Аллаһтың игілігі мен сәлемі болсын былай деген: шын мәнінде Аллаһтың 99 есімі бар, бірі кем 100. Кім оларды түгендеп санаса, жәннатқа кіреді. Ислам ғұламалары Аллаһтың көркем есімдерін түгендеп санау үш деңгейді қамтитындығын айтқан. Бірінші, осы есімдерді түгендеп тану. Екінші, осы есімдердің қамтыған мағынасы мен мәнін түсіну. Үшінші, осы есімдерді пайдалана отыра Аллаһқа дұға ету, мағыналарына сәйкес амал ету. Аллаһтың көркем есімдері. Әл-Қауи. Күшті, бүтіндей күш қуат егесі. Аллаһ бермесе құлдарының күші еш нәрсеге жетпес еді. Әл-Мәтин. Мықты, берік. Ол барлық болмысты жоқтан бар етті. Оның істерінде машақат, ауыртпашылық және шаршап шалдығу болмайды. Әл-Ғани. Бай. Байлықтың шынайы иесі. Бүкіл жаратылыс кедейлікте. Оған олар әрдайым мұқтаж болып, оның игіліктері мен көмегін қажет етіп тұрады. Әл-Хаким. Дана, хикмет иесі. Ол мінсіз даналық пен шексіз биліктің иесі. Жан-жақты білімімен шебер бөліп беруші, әділ үкім жүргізуші. Әл-Халим. Байсалды, ұстамды. Аллаһ тағала пенделерін жазалауға құдіретті болса да, оларды жазалауға асықпайды. Керісінше оларға кеңшілік жасайды, жарылқау сұрағанды кешіреді. Әл-Ғафу. Ғафу етуші. Күнәні өшіріп оны кешіруші. Құлдарына аса мейірімді, ерекше кеңшілік етуші. Әл-Ғафур. Кешіруші. Аллаһ тағала тәубені қабыл етіп, үлкенді кішілі күнәлердің барлығын кешіреді. Әл-Ғаффар. Өте кешірімді. Ешқашанда кек тұтпайды. Жазалауға бірден ұмтылмайды. Әт-Тәуәб. Тәубені қабыл алушы. Құлдарының тәубелерін қабылдауда ешбір шаршап қалжырауға, жалығуға ұрынбайды. Ар-Рақиб. Бақылаушы. Ол өз жаратқандарын әрдайым назарында ұстайды. Олардың амалдарын жазып сақтап қояды.